Қызылжар көгінде екі күн бойы қазақ халқының төл туындылары қалықтады. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған халық аспаптар оркестрлері мен ансамбльдері жырдан шашу шашып, күймен тербетті. Сегіз сер атындағы Гауһартас фестивалі елімізде бірінші рет ұйымдастырылды. Оған сегіз облыстан келген өнер ұжымдары қатысып, халықтың ыстық ықыласына бөленді. Сегіз сер атанған Мұхаммед Қанапия Бахрамұлының қазіргі таңда 20-ға тарта әні бар. Бұл туындылар бүгін алаш жұртының жауһарына баланған сүйікті әндер қатарында. Фестиваль талабы бойынша қатысу ұшылар сегіз серінің кемінде бір әнін орындауы тиіс. Сондай ақ өзге де шығармаларда шырқауларына жол берілді. Екі күнге созылған жыр думаны өнерпаздардың гала концертімен аяқталды. Жан жақты қалыптасқан, жан жақты дарынды, аса көрнекті тұлға. Біз бұл сегіз серінің тұлғасын осы әлемдік, осы аңыз болған тұлғалармен қатар қойып мақтаныш етуіміз керек. Сондықтан мынандай үлкен фестиваль өткізіп жатқандарыңыз осы Қызылжар жерінде, солтүстік өңірінде бұл үлкен бір құбылыс, оқиға деп бағалаймын. Фестиваліміздің мақсаты осы халықтық дәстүрлі өнерді насихаттау, мынау ұжымдардың арасындағы бір-бірімен осы шығармашылық қарым-қатынас деген, содан кейін осы біздің солтүстік өңірдегі осы мәдениетті осы биік бір жоғары деңгейге көтеру деп ойлаймыз.